Баршаңызға сәлем, қалайсыздар? Сіздермен бірге Жұлдыз, және бүгінгі тақырыбымыз жедел іш, орысша айтқанда острый живот. Естіген боларсыздар бұрын соңғы рет. Яғни ол жедел жәрдем шақырған кезде көбірек естілетін, жиі қойылатын диагноздардың бірі болып есептеледі. Яғни өзім жедел жәрдемде жұмыс істеген соң көп қоятынбыз. Іш ауруының ең ықтимал көпшілік жағдайда кездесетін себептері жаңа туған сәбилерде ол колика, іш кебуі, бір айдан 2 жасқа дейінгілерде іш кебуі, ОРВИ жатады, запор жатады, 2 жастан 5 жасқа дейін ОРВИ жатады, пневмония жатады, запор жатады, стрептококты, фарингит жатады, тамақ аурулары, ангина болса, фарингит болса, іштері ауырады балалардың. Ал 5 жастан жоғары балалардың іш ауруының себептері ОРВИ, запор, стрептококты, фарингит. Біз балада іш ауырған кезде УЗИ жасауға жүгіріп асықпаймыз. Біріншіден, ең алдымен біздің ескеретін жағдайымыз ол инфекция. Болу мүмкін инфекция. Ол болады ЖРВИ болу мүмкін, фарингит болу мүмкін, жоғарыда айтып өткендей, пневмония болу мүмкін, несеп ағар жүйесінің инфекциясы болу мүмкін. Және ең бастысы запорды, іш қатуын біз алып тастауымыз керекпіз. Осыны ескеруіміз керекпіз. Осыларды алып тастап қана барып УЗИға жүгінсек болады. Айтып өтетін жайт, дәрігердің қабылдауында болу керекпіз. Біз дәрігерге көрінуіміз керекпіз. Өйткені медицинада сол іш ауруымен жасырынатын жағдайлар өте көп. Аппендицит, пневмония, гемоваскулит, қант диабетінің бірінші типінің дебют жағдайы, кетоацидоз, жедел іш ауруының алтын ережесі балаға ауру басатын дәрілерді, спазмолитиктерді, обезболивающийді бермейміз. Неге болмайды? Өйткені біз клиниканы жоямыз, іш ауруына шағымданбайды, ал қабыну процесі іште жүре береді. Соны ескереміз. Хирургиялық патология болып табылады. Егер іш ауруы температурамен жүрсе, не істейміз деген сұрақ келеді. Үш жағдай болып табылады. Яғни ол біріншісі температурамен жүретін жағдайлар ОРВИ кезінде, ЖРВИ кезінде, жаңағы грипп болады, ОРВИ кезінде балада іш ауырады. Балада қызу болады, тамағы қызарады, мұрнынан су ағады, жөтел болады. Ондай кезде балаға қызуын түсіретін дәрілер береміз, симптоматикалық ем жүреді. Бұл жерде ОРВИдің емі жүреді. Мұрнына тамшыларды ұсынамыз, жөтеліне көп сұйықтық ішуді ұсынамыз. Екінші жағдай ол ОКИ ол жедел іш инфекциясы. Жедел іш инфекциясында да температура қоса жүреді. Ол кезде де іш ауру болады, балада іш өтеді, құсады, температура болады, мазасыз болады. Ол кезде де емі симптоматикалық су түсіреміз, сусызданудың алдын алатын гидрон тағайындаймыз, суды көп береміз. Үшіншісі ол аппендицит, температурамен қоса іш ауруы жүреді. Бірақ бұл жерде іш ауруы ең ведущий симптом, іші қатты ауырады. Жедел іш инфекциясына ұқсайды, симптомдары келеді. Құсу да мүмкін, іші өтуі де мүмкін, температурада болады. Бұл жерде біз іш ауруына мән береміз. Яғни іші бір жібереді, бір қояды, спазм түрінде жүреді. Іштің алдыңғы бұлшық еттерінің спазмы, тырысуы жүреді. Мысалы, делік үйде баланың іші ауырып қалды, балаға қалай көмектесеміз? Қасымызда дәрігер жоқ. Баланы бірінші гашуққа отырғызып аламыз. 2 жастан асқан бала болса әрине. Ал 2 жасқа дейін массаж жасап өзіміз көмектесеміз. Дәретке шығуына көмектесеміз. Балада қатты туалетке барғысы келсе де іші ауыратын болады. Бірінші ол гашуққа отырғызамыз. Үлкен дәрет болмаса да күшеніп жел шығарады, ішінен жел шығарады. Сол кезде де босауы да мүмкін, ішінің ауруы кішкене жіберуі де мүмкін. Егер олмен де қайтпаса, клизма жасаймыз. Клизма жасай алмасаңыз да жедел жәрдем көмегіне жүгінуіңіз мүмкін. Менімен бірге болғандарыңызға рахмет. Қызықты тақырыптарды қамтып өтетін боламын, айтып өтетін боламын. Каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып өтіңіздер. Балалар ауырмасын, денсаулықтары мықты болып өсе берсін. Сау болыңыздар.